халыққа қызмет көрсету орталықтарында өзіне өзі қызмет көрсету секторы біршама жеңілдетілген. Атап айтқанда 14-14 кол орталығы ұйымдастырылған және азаматтарға онлайн кеңес беру бойынша жұмыс жүйелі түрде жүргізіледі. Кол орталықтың қызметіне мемлекеттік корпорацияның 26 қызметкері жұмылдырылған. Ақмола облысы бойынша бірінші 90-да мемлекеттік көрсетілетін қызметтердің электрондық түрі 93% құрады. 1,5 миллионнан астам мемлекеттік қызметтер көрсетілген, соның 1,475 мыңы электрондық түрде көрсетілген. Барлық мемлекеттік органдар мемлекеттік көрсетілетін қызметтерді электрондық түрде көрсетуге ауысып отыр. Мемлекеттік корпорацияға кезекті Егов порталы және байланыс орталығы және Егов кезет бот 2. Телеграм бот арқылы да брондауға болады. Жүйе автомат түрде сізге жүгіну қажет өңірді, ауданды және халыққа қызмет көрсету орталығын таңдауды ұсынады. Онда бару мақсатын ыңғайлы күні мен уақытын көрсету қажет. В частности, при соблюдении данных мер. Негізгі талап қызмет алушылар міндетті түрде маска тағуы тиіс, сондай-ақ карантиндік қауіпсіздік шараларын қатаң сақтаулары қажет. Карантиндік шаралар жеңілдетілгенімен адамдардың шоғырлануын болдырмау мақсатында мемлекеттік корпорация электрондық үкімет порталында қолжетімді емес қағаз түріндегі мемлекеттік қызметтерді ғана көрсетеді. Ерболат Серікбай, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкшақпарат.